Күн жарық болсын, құрметті оқырман! Сіздермен бірге «Сіз білесіз бе» айдары. Анықталғандай, анықталғандай, жеткіншек өзінің 35 жастағы әкесімен бірге Астанадан Шу облысының Тоқмақ қаласына қонаққа келген еді. Анықталғандай, қар басып тұрған темір тұлпарды көріп, оны иемденуге бел буған. Сөйлем басындағы «анықталғандай» сөзі орыс тіліндегі «стало известно» тіркесінің сөзбе-сөз аудармасы. Мұндай құрылым қазақ тілінің жүйесіне жат. «Анықталғандай» сөзін түсіріп тастаса да, сөйлемге нұқсан келмейді. Оның орнына қазақ тіліне тән етістік тұлғаларын қолдануға болады. Дұрысы, жеткіншек 35 жастағы әкесімен бірге Астанадан Шу облысының Тоқмақ қаласына қонаққа келіпті. Қар басып тұрған темір тұлпарды көріп, оны иемденуге бел буған екен.